Қайырлы күн, ТДК 42 арнасының эфирінде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейсов. Маңғыстау облысында Атамекен ауылдық округінің тұрғындары жолдың ой шұқырын өздері тегістеп жүр. Жолдың сапасы сын көтермейді. Көліктің қосалқы бөлшектерін жиі ауыстырамыз дейді көлік жүргізушілері. Ал жаңбыр жауса үйден шықпай отырған абзал, жаяу адам түгілі көліктің өзімен жүру қиын екенін айтады шағымданушылар. Әкімдік аталмыш проблемадан хабардар. Егер шенеуніктер мәселеге қанық болса, не үшін жолды жаңартпай жүр? Толығырақ келесі бейнесюжетте. Атамекен ауылдық округ Ақтау қаласына іргелес орналасқан елді мекен. Мұнда 43 мыңнан астам адам тұрады. Ауыл 11 тұрғын үй массивіне бөлінеді. Атамекенге барсаңыз ең бірінші көше жолдары көзге түседі, себебі жөндеу көруден ада қалыпты. Әсіресе қалаға шығатын жолда таңертең және кешкі мезгілде көлік қозғалысы қиындайды, себебі ой шұңқырлы жерлер көлік жылдамдығын асыруға мүмкіндік бермейді. Мезі болған тұрғындар ескі асфальт бетін бетон сыны қаралас цементпен жамап тастапты. Алла разы болсын жігіттерге. Қазір болемен жақсы ма? Жақсы, бұрынғыдан жақсы. Мына жер масқара болып тұр. Бұрын шаңқырайып, яғни мектепке күнде келеміз ғой. Жаман еді жалпы. Бұл дау 2007 жылдан бері айтылып жүр. Кезінде саяжай болған елді мекен қазір мұнайлы ауданына қосылған. Бірақ содан бері мәселе шешілген жоқ. Бұған дейін көпшілік бірнеше рет жиналып, көшелердің кем-кетігін өз күшімен жамап жасқап жүр. Әкімшілік ешкім көмектеспей, өз қалтамызда қаражат шығарып, өзіміз құйдық. Осын. Машинаның несі қадоқсы кеткеннен кейін балдарға айтып жиналып, көптік қол құйдық осы таң қалтыға дейді. Бес қалта цемент кетті, болғаны басқа ештеңе еткен жоқ. Знак қойып, затеп отырдық көше қарауылды. Осылайша тұрғындар 2,5 және 3 шақырымдық қос көше жолын қалпына келтірген. Әкімдік өкілдерінің сөзінше аудандық маңыздағы тас жолды толық жөндеу биыл атқарылатын жұмыс жоспарына енгізілген, яғни ескі жол сүріліп, жаңадан асфальт төселеді. Ол жердің шұңқырларын бітемей отырған себебіміз, себебі ол жерде уже жаңа жол реконструкцияланды. Бұл орталық жол қазіргі таңда 3 шақырым ғой. Оның реконструкциялау, қайта құрылымдау жобасы жасақталды. Бүгінгі күні қазір мына қайта сараптамадан өтіп, қаражаты нақтыланып жатыр. Ол жұмыстар жеңімпазды анықталды. Бұйыртса бізде тараптан бюджеттік өтінім берілді. Республикалық бюджеттен қаражат бөлуге, егер республикалық бюджеттен қаражат бөлінген жағдайда бұл жұмыстарда басталады. Қазір тұрғындардың бес қап цементпен жамаған жолдарының үстінде үздіксіз қозғалыс. Алайда оның көпке бармайтыны сөзсіз. Амал жоқ. Биліктен қайран болмаған соң осылай амалдай тұруға мәжбүр болдық дейді ауылдықтар. Биыл мұнайлы бюджетінен 33 миллион теңге қарастырылыпты. Бұл қаражат Атамекен Баянды, Маңғыстау ауылы жолдарын жөндеуге, сондай-ақ жүру сызықтарын сырлау және жол белгілерін орнатуға жұмсалып жатыр. Аудандық маңыздағы жолдардың жалпы ұзындығы 91 шақырымды құрайды, соның 1000 шаршы метр жерінің ой шұқыры осы айда бітеледі. Алдағы уақытта тұрғындардың жамап қойған жері кәдімгі асфальтпен бітеледі. Ол мердігердің міндетіне кіреді. Ал қала мен ауылды байланыстырған күре жол қаражатқа келіп тіреліп тұр дейді жауаптылар. Жасұлан Мұхан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Балабақшадағы жанжал Ақтөбе қаласының бала тәрбиелеуші мекемелерінің бірінде шу шықты. Мекеме жақында ғана сенімгерлік басқарудан мемлекет меншігіне өткен. Бюрократиялық кідірістердің кесірінен тәрбиешілер жазғы демалыста төлемақсыз қалудан қорқады. Жаздың соңғы айы басталды. Мезгілдің қызығы осы кезде қыза түспек. Алайда көктем балабақшасының 20-дан астам қызметкері демалыс уақытымыз ақысыз өтеді деп алаңдаушылық тудырып отыр. Тәрбиешілер мекемені мемлекет меншігіне қайтару тәртібі туралы ескертпеді дейді. Рұқсат етілмеді. Біз мемлекеттік коммуналдық кәсіпорын қызметкерлері болып қайта жұмысқа орналастық. Бірақ бізде мерекелік шаралар болмайды, медициналық көмек те көрсетілмейді. Сондықтан біздер бұған наразымыз. Неліктен оқу жылы бойы жұмыс жасадық. Сказали, что отпуск. Олар бізге демалыс болмайтындығын, сондай-ақ демалыс ақысы мен емдік жәрдемақының орнына өтемақы ғана болатынын ескертті. Еске сала кетейік, 2018 жылы Ақтөбелік 5 балабақша сенімгерлік басқаруға берілген еді. Келісім 5 жылға жасалды. Мерзімі өткен 2 мекеме қайтадан қала балансына қайтарылды. Құжаттар рәсімделуде, қазір бәрін қайта қарап жатырмыз. Бүкіл құжаттар және жұмысқа қабылдау жаңа демалыс кестесі қайта жасалады.
Шенеуніктердің айтуынша, заң талабына сай төлемдерді төлеу, нысанды беру рәсімі аяқталғаннан кейін жүзеге асырылады. Таңғас Песенғалиқызы, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыпар, ТДК 42 телеарнасы Ақтөбеден. Батыс Қазақстан облысында жұмыссыздар қатары азаймай отыр. Бұған қоса әлеуметтік жұмыс орындарымен қамтылмағандар саны да төмендер емес. Әсіресе мұғалімдер мен медицина саласының қызметкер мамандары тапшы. Облыс әкімі Нариман Төреғалиев, білім басқармасы, жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшылары бірігіп, жұмыс жасамағандықтан жұмыссыздар саны азаймай отыр деп жауаптыларды сынға алды. Еңбекпен қамтылмағандар саны аумақта 4,9% тұрса, жастар арасындағы жұмыссыздық деңгейі 4,1%, ал әйелдер арасында 5,2% деңгейінде. Ал жұмыспен қамту орталықтарында тіркелген жұмыссыздардың саны 16 мыңнан асады. Жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы Альмира Тулегенованың айтуынша, екі қолға бір күрек таппай жүргендерді еңбекпен қамтудағы қиындықтарға мамандықтарының сәйкес келмеуі себеп. Көрсеткіштер көңіл көншітпейді. Жұмыссыздықпен күресуге арналған мемлекеттік бағдарламалар нәтижелі емес. Ауылдағы қожалықтарға малшы жетіспейді. Слесар, токар, механизатор, дәнекерлеушілер бір сөзбен айтқанда саусақпен санарлық. Жұмыссыздарды қажетті мамандықтарға оқыту жұмыстары бірізділікке салынбаған. Себебі білім басқармасы кәсіпкерлік және еңбек ұйымдары арасында өзара жоба жоқ. Бір ғана мысал: жол тазалаушы кәсіпорын 170 мың теңгеге жұмысшы таппай отыр. Сол себепті жұмыспен қамтуды үйлестіруде нақты нәтиже берер жоба жоқ. Бұл салаға қазынадан бөлініп жатқан қыруар қаржыт құмға сіңген сумен тең. Жұмыс берушілерден ақпарат алыңыздар. Қай мекемеге қандай жұмысшы керек? Және бір жылға біз, алдағы 5 жылға, біз бір жылға ғана оқып бермейміз бұл. Сондай мәліметті қала бойынша барлық жұмыс берушілерден жинаңыздар. Сонда біз облыс көлемінде қай мекемеге қандай жұмыс орны болашақта жұмыс орны ашылады. Өздерінің бағдарламалары бар, әсіресе біздің үлкен зауыттар қаланың ішінде орналасқан. Оларға да қазір көптеген жаңағы жұмысшылар қажет. Облыс активінің соңында өңір басшысы бұл мәселені қазан айында тағы пысықтайтынын атап өтті. Айнұр Төлеуғалиқызы, Виктор Прутков, Александр Грабырев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласының Молдашев көшесі 21 мекенжайындағы көп қабатты баспана құрылысына қатысты дауға нүкте қойылар емес. Осыдан бір апта бұрын жауапты компания өкілдері мен тұрғындар арнамызға шағымын жеткізбеді. Олардың айтуынша, іргедегі кәсіпорын жер телімін заңсыз пайдаланды, құрылыс талапқа сай емес деп айып тағыпты. Ал Строй комбинат жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мекемесінің басшысы болса, құрылыс жұмыстарына қатысты шағым білдірмегенін мәлімдеп отыр. Түсірілім тобы бұл мәселені қайта зерделеп, жауапты тұлғалармен тілдесіп қайтты. Баспана құрылысы темір жолға тым жақын орналасқан. Құрылысшылар жұмысты бастаған мезетте бұл жақындық стройкомбинат компаниясының қызығушылығын тудырғаны рас. Директор Бақытжан Нұрбаев АТЖ-2 компаниясына қатысты шағым түсірмегенін жеткізді. Десе де бұл мәселеге бармақ басты көз қыстыға салынғанын айтты. 21 июля этого года в вечерних новостях Бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланған ақпаратты теріске шығарамын. Құрылыс компаниясының жұмысында олқылықтар болды. Мәселен, заңды құжаттың жоқтығына қарамастан тұрғын үйдің кірпішін 7-ші қабатқа дейін қалады. Сондай-ақ компанияның үлескерлер қаражатын пайдалануға құқығы жоқ, өйткені құзырлы органның рұқсат қағазы жоқ. Сәйкесінше, бұл заңсыз кәсіпкерлік болып табылады. Сондай-ақ компания жауапкершіліктен жалтару үшін 15-ші ақпанда құрылыс нысанының құжаттарын басқа мердігердің атына рәсімдеген. АТЖ-2 компаниясының жұмысына қатысты шағымды жолдаған Стройтех жауапкершілігі шектеулі серіктестігі екені белгілі болды. Атап өткеніміздей, оған себеп баспана маңында тауар тасымалына арналған темір жолдың бар болуы. Кәсіпкердің айтуынша, мердігер мұны есепке алмастан құрылысты бастап кеткен. Жыл өткен сайын ауыр жүк тасымалы тұрғын үйге залалын тигізуі бек мүмкін. Мұны ескерген мекеме басшылығы е-өтініш сайты арқылы құзырлы мекемелер атына арыз жолдап әділдік орнатуға бекініпті. Я являюсь заместителем директора ТО «Стройтех».
по вопросу этого проблемного дома. Тексерис нәтижесінде құрылыс компаниясына қатысты әкімшілік хаттама толтырылып, айыппұл салынды. Қазіргі күні кінәйлі тарап кемшіліктерінің орнын толтырды. Яғни эскиздің жобасын бекітті. Сәулет жоспарлау тапсырмасы мемлекеттік сараптаманың оң қорытындысын алды. Бүгінде құрылыс жұмыстары заңнама талаптарына сай жүргізіліп жатыр. Бұл мәселеге облыстық мемлекеттік сәулет құрылыс бақылауы басқармасы үнсіз қалмады. Басқарма тарапынан кәсіпкердің өтініші ескеріліп, өткен жылдың қарашасында жоспардан тыс тексеріс жүргізілген. Нәтижесінде АТЖ-2 компаниясы бірқатар кемшіліктерге жол бергені анықталыпты. В ноябре 22 года получается на основании поступившего обращения. Баспана дауының орын алғанына бір жылдай уақыт болды. Бұл аралықта заңсыз әрекеттерді анықтап, облыстық сәулет құрылыс бақылауы басқармасы, қалалық сәулет және қала құрылысы бөлімінің атына онлайн шағым жаздық. Сондай-ақ Астанадағы құрылыс істері жөніндегі комитеттен бастап, бірқатар құзырлы мекемеге де жолдадық. Жер қатынастары мен құрылыс бөлімі арасындағы сот процесінің шешімі бойынша біздің талабымыз жартылай қанағаттандырылды. Яғни, негізгі нормативтік құжат болып есептелетін сәулет жоспарлау тапсырмасы өзгеріссіз қалды. Ал эскиз жобаны жаңалау тапсырылды. Өйткені оны дайындау кезінде теміржол ескерусіз қалған. Теміржол заңды тұлғаға тиесілі болғандықтан екі тарапқа да залалы тимеу керек деп ойлаймыз. Өз кезегінде АТЖ-2 компаниясының басшылығымен тілдесу мүмкін болмады. Өткенде ал кезінде заңды құжаттарға сүйеніп, тұрғындарға жағдай жасауға уәде еткен еді. Стройтех компаниясы апелляциялық шағым арқылы сот шешімі тағы өзгеруі мүмкін деп болжам жасап отыр. Заң аясында жұмыс жасалса, екі тараптың да бизнесін жандандыруына мүмкіндік мол дейді. Әділдік іздеген мекеме өкілі. Айым Сүлейменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК-42 телеарнасы. Аймаққа туристерді тарту үшін Батыс Қазақстан облысы кәсіпкерлік және индустриалдық инновациялық даму басқармасының жанынан құрылған арнайы бөлім жұмысын жандандыру қажет. Өткен аптада Түркістан облысынан келген делегаттар екі жақты жұмысты жандандыру үшін бірқатар жобалармен таныстырды. Өкінішке орай біздің өңірдің туристік ахуалын дамытуға бөлінген қаржы 35 есе аз. Сол себепті аймаққа туристерді тарту мәселесі ақсап отыр. Түбі бір түркі жұртының рухани астанасы саналатын Түркістанның дәл бүгінгі көрінісі осындай. Жарқыраған көшелер, әсем безендірілген нысандар, соңғы жылдары Түркістан тіпті түрленген. Мұны жергілікті жұртты айтпағанда сырттан келген туристерде байқа білгерген. 20 миллионға жуық адам бір жылда осы шаһарды тамашалауға табан тірейді. Оның ішінде батыс қазақстандықтар да аз емес. Облыстың тарихи әлеуетін арттырып қана қоймай, туризм саласын дамытуға арналған жобаларға мемлекеттік қолдау қажет. Осылай деген түркістандық делегаттар тек жобаға қолдаудың қажет екенін айтып отыр. Ең қуантар нәрсе осы жергілікті бизнес осы жаңалықтарды және бірлескен жұмыстарды жұмыс жасауға дайын екенін көрсетті. Осы балдар туризм болмаса емдік туризм саласында әрине біз Орал мен Түркістан қаласына арасында тікелей әуе ұшақтар болу осы екі облыстың туризм дамуына үлкен себеп болады. Соған байланысты біз келіп осы Орал қаласында осы Түркістанда қандай жерлері бар екенін таныстырып жатырмыз. Ал түркістандықтарды Бөкердасы ауданындағы тарихи орын қызықтыруда. Олар аумаққа шетелден келетін туристерді ақжайыққа тартуды жоспарлап отыр. Ол үшін жол инфрақұрылымын жақсарту қажет. Жалпы кем дегенде өңірден бір жылдың ішінде 10 мыңдай адам осы киелі мекенге табан тірейтін болса, біздің облысқа келушілер саны небәрі 3 мыңнан ғана асады. Өкінішке орай бізде ондай жұмыс жүріп отырған жоқ. Сондықтан да бізде туризм туралы, даму туралы ешқандай сөз айту өте қиын. Әрине біркелкі жұмыстарды атқарғандай болып жатырмыз, бірақ ол өте аз. Ол жалпы барлық келе жатқан туристерді қамти алмайды. Екі жақты кездесуде бұдан өзгеде мәселелер көтерілді. Мамандардың айтуынша, елімізде шетелдік курортқа бергісіз әдемі жерлер көп. Бірақ жету оңай емес, сервисі сын көтермейді, бағасы да қымбат. Мысалы, Батыс Қазақстанның інжу маржаны Шалқар көліне шомыламын деп дертті болуыңыз мүмкін. Өйткені демалушыларға лайықты жағдай жасалмаған. Ал түскен табыс көлденең көгаттының қалтасына кетеді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Виктор Прутков, Александр Грабырев, ТДК-42 телеарнасы. Әйгілі жиһанкез Сәрсенбай Қотырашев әлемді аралауды Атыраудан бастады. Ол қала жастарымен кездесіп, түс ауа жолға шықты. 72 жастағы саяхатшы 17 мың шақырымды жаяу еңсеріп, әлемнің көптеген мемлекетін араламақ. Толырақ тілші тарқатсын. 72 жастағы жезқазғандық Сәрсенбай Қотырашев Алтайда бүкіл ел аумағын аралап шықты. Ол 181 күннің ішінде 8000 шақырым жолды жүріп өтті. Ұлытаудан басталған сапар Маңғыстаудан аяқталып, бүгінгі кездесуде сол саяхаты туралы әңгімелеп жастармен ой бөлісті. Жаяу жүріп аралау деген ол
әр адамға мотивация, менің ойымша. Жекелеген жастарға қазіргі қоғам үшін саяхаттау, қыдыру, әлемді аралау деген мәселелерді ашық көрінісін береді деп ойлаймын. Ұлытаулық саяхатшы биыл да жолға шығуға бел буыпты, бірақ бұл жолы әлемді аралауға ниетті. Сапарын Атыраудан бастады. Астраханға жетіп, әрмен қарай Дағыстан, Грузия, Түркияда болмақ. Бұл жоспардың бірінші кезеңі. Екінші кезең келесі жылы жалғасын таппақ. Онда Франция, АҚШ, Қытай, Моңғолия арқылы туған жерге табан тірейді. Туризмге кеш емес, жаста қарамайды. Шыға бере көрмейді. Бүкіл әлемді бейбітшілікке шақыру. Біз Алла Тағала жаратты, пенде қылып, адам болсын деп, адам өмір сүрсін деп. Жиһангез өзімен бірге атақты арбасында ала шыққан. Күніне 30-40 шақырым жаяу жүруді жоспарлап отыр. Саяхатшының Гиннестің рекордтар кітабына енсем деген ниеті бар. Өйткені әлі күнге дейін 70-тен асқан адамның жаяу әлемді шарлағаны бұл кітапқа жазылмапты. Нұрлыбек Бағыт, Эльмира Рахмешова, Айбек Байзақ, ТДК 42 телеарнасы Атыраудан. Қазақстанда көлік саласы қызметкерлерінің төл мерекесі жылда тамыз айының алғашқы жексенбісі күні аталып өтіледі. Биыл ол 6 тамызға сәйкес келіп тұр. Бүгінде Орал станциясында мыңға жуық қызметкер жұмыс істейді. Олардың негізгі міндеті ауа райына және басқа да бірқатар жағдайларға қарамастан қалалар мен көршілес мемлекеттер арасында 24/7 режимінде үздіксіз теміржол қатынасын қамтамасыз ету. Тілші тарқатсын. Орал теміржол вокзалының тарихы 19-шы ғасырдан бастау алады. Теміржол ел экономикасының күретамырына айналған маңызды саланың бірі. Көлік логистикасының көшін басқан шойын жол қызметкерлерінің тынымсыз еңбегі әрқашан қоғам назарынан тыс қалған емес. Покровская қазіргі Энгельстен Оралға дейінгі алғашқы теміржол 1894 жылы салынды. Ол Қазақстан аумағындағы алғашқы теміржол болып саналады. Содан бері облыс аумағындағы теміржол саласы үздіксіз жұмыс істеп келеді. Жолаушы жету үшін оның артында қанша темір жолшылардың еңбегі тұр. Ол түн демейді, суық демейді, салқын демейді, ұсы демейді, бірақ оған қарамай, жолаушы өзінің жететін станциясына дейін, соған дөзін салып, маңында айтқанды 24/7 күнде жұмыс істейді. Бүгінде жолаушылардың жайлылығы мен қауіпсіздігі үшін вокзал аумағында полиция және медициналық пункттер, кафелер, күту пункттері, қонақ үй нөмірлері, ана мен бала бөлмесі жұмыс істейді. Билеттерді кассалардан, терминалдардан және онлайн режимде сатып алу мүмкіндігі қарастырылған. Орал станциясы арқылы қала маңындағы пойыздармен бірге Алматы-Орал, Орал-Астана, Орал-Бейнеу, Алматы-Саратов және басқа да бірқатар бағыттар бойынша 14 пойыз өтеді. Теміржол көлігінің жұмысын бірқатар мамандар бақылайды. Олардың көпшілігі осы қызметке бүкіл еңбек жолын арнады. Мәселен, вокзал бастығының орынбасары Гүлсара Жұмағалиеваның жұмыс өтілі 40 жылдан асқан. Өзімнің еңбек жолымды сол теміржолшы болып, сол теміржолшыға оқып, сол қазір жалпы 41 жыл еңбек еттім. Бұйырса енді зейнетке шығамын. Жақын арада вокзалды қайта құру бойынша үлкен жұмыс жоспарланған. Жөндеу жұмыстары бюджеттен қаражат бөлінгеннен кейін басталады. Айдана Каримова, Олег Писаренко, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Бүгінгі күннің жаңалықтар легі әзірге осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерде немесе ttk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.